энеңе сабақ оқытса. Ой, бәпсіміне. Қандай сабақ? Тез айтшы, қандай сен? Математика 18-ші есеп. Ой, оп-оңай қымнау. Өзің шеше алмадың ба соны? Түсіндіріп берші, мама. Қара, тордың ішінде 7 құс болған. Аңшы келіп бір құсты атып кетсе, тордың ішінде неше құс қалды? Айта қой. Көп ойландың. 27. Қайдағы 27? Тордың ішінде 7 құс болса, қалай 27 болады ол? Ойбай, кедергі. Жоқ, қарашы сен, тордың ішінде 7 құс болды. 7 құс. Тордың ішінде сүмірейген шырып атқан 7 құс тұрды. Соны аңшы келіп бір құсты атып кетті ана. Өлді ана құс. Тордың ішінде неше құс қалды? Айтшы. 32. Ойбай, мынау азайтама десем көбейтіп атқан емес. Қарашы сен, тордың ішінде 7 құс болса, сенде қалай 32 құс болады сен? Ойланшы мына миыңмен, ойланшы, сумой. Осы есепті шығармайтын болса, мен сені детдомға тапсырып жіберемін, түсіндің ба? Интернатта шіріп жатасың солармен бірге. Азамат, мында кетіңіз. Не болды, мама? Шешіп бер мына есебін. Ертең сабаққа бармай ақ қойшы. Ух, мамин нақпен жетті.